Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Тілшілерді дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағандылық мүгедек жандардың би үйренулеріне ешқандай жағдай жасалмаған. Су тасқынынан зардап шеккен Көппекті ауылына әлеуметтік көмек беру шаралары жалғасын табуда. Қаламызда таланттыларды шыңдай түсетін өнер жәрмеңкесі өтті. Бұндағы жәрмеңке негізгі мақсаты осы жалпы бүкіл қол өнер үйінен айналтушы тек қана оқушыларымыз мұғалімдерді бір ортаға біріктіру. Қарағандылық мүгедек жандардың би үйренулеріне ешқандай жағдай жасалмаған. Жарым жандар шаһарымызда билеуге арналған арбамыз жоқ деп шағымдануда. Қарағандылық мүмкіндігі шектеулі жандар талай мекемелердің табалдырығын тоздырғанымен оң нәтиже шықпаған. Толығырақ тілшінің әңгімесі. Кеншілер шаһарының тұрғыны Гүлсім Беспалова кішкентай кезінен биші болуды қалаған. Осыдан тура 8 жыл бұрын үстіне үлкен шкаф құлап, арманы су сепкендей басылды. Жазатайым оқиғадан кейін Гүлсімнің өмірге деген көзқарасы да өзгерді. Бүгінде қиындығын Жандос қоғамдық қорының арқасында ұмытып жүрген көрінеді. Арбаға таңылғанына қарамаған ару әр күнге дейін билеуді үйренгісі келеді. Я буду ездить. Буду карабкаться, буду. Мен келемін, талпынатын боламын, ешкімге апарып сал демеймін, трос ал бір көліктің артынан тартылып болсын келемін. Басқа енді не істеймін, мен жақсы жаттықтырушым, мен әріптесімнің болғанын қалаймын. Әріптесіммен биле беруінсем, әрі қарай бұл өнерді жалғастыра берем, бірақ жалғызда биле беремін, еш қиындығы жоқ. Жандос қоғамдық бірлестігіне қиындыққа мойымаған белсенді азаматтар келеді. Олардың көбі спорттан үлкен жеңістерге жетіп үлгерді. Бір жағынан бұл жарым жандардың денсаулықтарына жақсы әсер берсе, басқа қырынан өздерін жан жақты көрсетуге мүмкіндік береді. Не хватает нам специалиста. Бізге білікті мамандар жетіспейді. Осыған қызығатын жандар болса ғой. Жақсы хореограф керек. Осы сұрақпен мәдениет басқармасына жолығамыз. Олар бізді қолдайды деп ойланамын. Сонымен қатар арнайы арбалар, тағы да басқа жабдықтар керек. Қазіргі уақытта мүгедектер арасындағы спорт тек шетелдерде қатты дамыған. Елімізде ол жоқ десек те болады. Мысалы, ресейліктер 4 жылдың ішінде хоккей командасын жасақтап шығарған. Қытайда мүмкіндігі шектеулі жандар театр сахналарында билейді. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Енір Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Су тасқынынан зардап шеккен Көкпекті ауылына әлеуметтік көмек беру шаралары жалғасуда. Өңірге тек Бұқар Жырау ауданы ғана емес, тіпті еліміздің бірқатар аймақтары да қол ұшын тигізіп келеді. Десе де зардапшыларды мазалап жүрген бірақ қана сауал бар. Ауыл тұрғындары судан келген сум ажалдан құтыла алмаған 5 адамның өмірі мен 485 малдың шығыны үшін кім жауап беретінін білгілері келеді. Бүгінде Көкпекті тұрғындарына тиесілі көмектің тұрақты түрде жеткізілу әкімдіктің жіті бақылауында. Қайғылы оқиға құрбандарына материалдық жәрдем республика көлемінде көрсетіліп келеді. Тіпті зардапшыларға таратылатын тағамдар мен киімдердің саны белгіленген арнайы карточкаларда таратылған. Құзырлы орган өкілдері болса, оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғапты. Сондықтан да мәселенің ақ-қарасы әзірге тексерілу үстінде. Ал су қоймасының пайдаланушылары осыншама су көлемі қайдан келгенін білмейді. Ал өз кезегінде олар адам мен мал шығынына Көкпектінің маңайындағы есі жатқан екі тоғандардың тікелей қатысы бар дейді. Над дамбой, лед стоял над дамбой. Его было видно вот с той точки. Вот так она поднялась. Вода пришла. Ну, вода пришла с верхних плотин. Больше отсюда, сюда воды. Нет куда браться. Вот все говорят, что мы собирали воду. Мы не собирали воду. Шлюз, вот как он сейчас стоит, вот в таком положении и был. Все было открыто. Құрметті көрермендер, келесі жетіде орталық сараптамалық бағдарламасынан Көкпектідегі су тасқынынан қаза болғандардың туысқандарымен кездескен арнамыздың тілшілері олардың қазіргі жағдайы жайлы әңгімелейді. Халықтың үрейін ұшырған төтенше жағдайға байланысты толық ақпаратты келесі аптада қалт жіберіп алмаңыздар. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение.
Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки «Галвин» и «Галтек» не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль «Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. 12-ші сәуір Юрий Гагариннің әлемде тұңғыш рет Сарыарқаның төсінен көкке самғап ұшқан күн. Сәуір айында ғарышкерлер күніне орай қала мектептері арасында дәстүрлі байқаулар ұйымдастырылуда. Нөмірі 78-ші мектепте ғарышкерлерге арналған арнайы мұражай да бар. Аталмыш білім ошағында Қарағанды ғарышкерлер айлағы атты дәстүрлі мерекелік шара өткізілді. Казахстанская первая программа создал Талғат Мұсабаев и доктор Мұрбай Шолбакиров. Қала мектептерінің арасында ғарыш тақырыбында байқау жылда осы білім ордасында ұйымдастырылады. Онда аталмыш бағытта жазылған шығармалар мен суреттер ұсынылады. Жас өрендердің салған көркем суреттері мектеп қабырғасына ілінген. Оқушылар ғарыш туралы тақпақ өлең айтып жұмбақтар жасырды. Ұстаздар авиация мен космонавтика жайында оқушыларға жан-жақты мағлұматтар берді. Қонақтар мұражайды аралап, ғарыштық бағалы жәдігерлер мен және өнерлі балалар жасаған бұйымдармен танысты. Ежегодно наш музей проводит. Біз бұл мерекені шахарымыздың 80 жылдығына арнаймыз. Әрі бұл Гагариннің мерейтойы. Бүгінде Гагариннің ісін қазақ ғарышкерлері жалғастыруда. Біз бұл шараны жылда өткіземіз. Үстіміздегі жылы Юрий Гагарин мен қаламыз 80 жасқа келсе, қазақ ғарышкерлерінің ұшқанына 23 жыл толмақ. Алғашқы ғарышкерде еліміздің төрінде орналасқан Байқоңырдан көкке көтерілген еді. Ұстаздар қауымы қастерлі құндылықтар арқылы жеткіншектерді патриоттыққа тәрбиелеп, ертеңгі ғарышкерлер мен сала мамандарын тәрбиелеуге тырысамыз дейді. Жаңабек Нәріп, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Қаламызда таланттыларды шыңдай түсетін өнер жәрмеңкесі өтті. Шығармашылық кешке келген қатысушылар қолмен жасаған бұйымдарын ұсынды. Таңғажайып заттарын арзан бағаға сатқан қолөнершілер еңбегі халықтың көңілінен шықты. Мақсат Бесенаев жалғастырсын. Өнер жәрменкесі қаламыздағы бейнелі өнер мұражайында жыл сайын өткізілуде. Сымнан да сыбыз қойлап табатын он саусағынан өнер тамған талант иелері қазақ оюларымен өрнектелген кестелерді жасаған. Ал шараны ұйымдастырушылар көрмеге жиналғандардың тәжірибе алмасуына септігін тигізеріне сенімді. Жалпы өнер жәрменкесіне 6 команда қатысып отыр. Ұлытау, Теміртау, Жаңарқа аудандарынан жинақталған қол өнершілердің еңбектері барша келуші қонақтарымыздың өнерге деген қызығушылықтарын арттыруда. Тіпті істелген бұйымдар арзан бағаға сатылу үстінде. Алайда кесте тігу, сурет салу, мүсін жасау жұмыстары қатысушылардың қызу дайындықтарынан туындаған еңбектерінің жемісі. Осындай көрме түрінде өткізілген жәрменке оқушылар мен ұстаздардың таланттарын паш етуге мүмкіндік берді. Қолдан жасалған үй тұрмыс жабдықтарынан бастап, дүкендерде сирек кездесетін дүние-мүліктер көздің жауын алады. Әрбір стөл үстінде қойылған шеберлер туындысының өзіндік ерекшеліктері бар. Бұндағы жәрменке негізгі мақсаты осы жалпы бүкіл қол өнер үйімен айналысушы тек қана оқушылармен мұғалімдерді бір ортаға біріктіру. Олардың әрі қарай өздерінің жұмыстарын таныту, таныстыру. Мінекей осы мақсатта біз осы көрмені ұйымдастырып отырмыз. Бүлдіршіндердің өз нақыштарымен келтіріп жасаған бұйымдары шеберліктері шыңдалғанының айғағы. Бұл мерекеге қатысушылардың барлығы мектепшілік көрмелердің жеңімпаздары. Тоқыма тоқып, жіп иіруді мақсат еткен қыздар жағы қазақы киіз үйді әсемде әдемі оюлармен өрнектегенін көргенде таңдайыңды тартпасқа амалын қалмас. Осылайша қолөнершілеріміз өнер жәрменкесінде сатқан еңбектерінен кішігірім болса да пайда табатындықтарын жасырмады. Оны
бетіне ойын салып, оны түрлі түстен бояп, бетін лақтап қоямыз. Осы мектепшілік жәрменкелерде сатамыз. Сол сатқан кезде түскен қаражатты бір бөліп, бір бөлігіне керекті материалдарды, бір бөлігіне бізге керекті оқу жабдықтарын аламыз. Өнер көзі халықта демекші, өнерді құрметтеген халық шеберлерге де ізгі ілтипатпен қарайды. Қазақы бұйымдарымызды қайта жаңғыртып жүрген осындай игі шаралар келешекте де жалғасын табары анық. Мақсат Бисенаев, Олжас Габасов, Елнұр Жомарт, бірінші Қарағанд телеарнасы. Абайлаңыз, бағдаршам. Ағымдағы айдың 1 мен 30 аралығында аталмыш тақырыпта республикалық алдын алу шаралары өткізілуде. Жүргізушілер мен жаяу жүргіншілерді қамтитын акцияға байкерлер де өзіндік үлестерін қосып отыр. Жол полициясы қызметкерлеріне байкерлердің әсіресе жаз мезгіліне көптеген кедергі туғызатын көрінеді. Ұйымдастырушылар олардың жол бойындағы қозғалыстарын жіті бақылауда ұстау қиын екендігін де атап өтті. Алайда игі шараға байланысты жол инспекторымен бірлесе алаңға шыққан бір топ байкерлер өздерінің жүрістеріне көңіл бөліп, аз жылдамдықпен жүруде. Ал жол сақшылары барлық жүргіншілерге жол жүру ережелеріне баса назар аударып, тәртіп сақтауды ескертеді. Еліміздегі құқық қорғау органдарының қызметкерлері арасында самбо күресінен чемпионат өткізілді. Республиканың әр аймағынан жиналған 27 команданың өкілдері жүлделі орындар үшін таласқа түсті. Дүбірлі дода жайлы Талғат Қалиұлы баяндайды. Турнир осымен үшінші рет ұйымдастырылып отыр. Байрақты бәсекенің жеңімпаздары Америка Құрама Штаттарында өтетін әлем біріншілігіне жолдама алады. Осыдан болар әрбір команда өзінің мықты деген спортшыларын әкелген. Дүбірлі доданың ашылу салтанатына облыс әкімінің орынбасары Бисенбай Жұмабеков пен облыстың бас тәртіп сақшысы Мергенбай Жаппаров тіпті орынбасары Арда Қынтықбаевқа дейін қатысып спортшыларға жеңіс тіледі. Қарағанды қаласында міне 2 күн кешеден бастап Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігінің чемпионаты отыр, самбо күресінен. Бұнда 27 команда келді, оның ішінде 17 команда облыстық ішкі істер департаментінен және 10 команда мына ішкі істер органдарының құрамалы қабылдалары. Бүгін енді қарымына финал болады, құдай қаласа бұна жастар спорт көбісіне өтіп жатыр. Құқық қорғау органдарының қызметкерлері арасындағы жарысқа самбо мен кәсіби түрде айналысатын палуандар да қатысты. Олардың арасынан олимпиадада бағын сынаған Руслан Сейілхановты, қарағандылық мықтылар Олжас Шынкеев пен Нұржан Халилиндерді ерекше атап өтуге болады. Құдай қаласа ақш республикасында Қазақстан адамдары барады, сонда Алла қаласа 100 килограммда өнер көрсетеміз деген ой бар. Қазіргі бүгінгі жарыс құқық саласы органдарының ортасында жарыс болды. Қазақстан біріншілігі ЦСКА Динамо жарап күрескен финалда Сейілханов Руслан олимпиадаға күрескен қаншама жарыстарды ұтқан түйе балуан жақсы мықты бала. Тартысты өткен жарыста 2-1 қарағандылық алтыннан алқа тағынып облыс мерейін үстем қылды. 74 келіде Ерғана Шахатовқа қарсылас табылмаса, аса ауыр салмақта Халилиннің жауырынын ешкім жерге тигізе алмады. Енді жеңіске жеткен палуандар ел намысын әлемдік додаларда қорғамақ. Ішкі істер министрлігінің чемпионаты бұған 17 Қазақстан бойынша 17 ішкі істер департаментінің командасы қарсы отыр 8 салмақ бойынша. Бұл негізінен жолда өтетін ішкі істер министрлігінің чемпионаты. Осыдан жеңімпаз атанғандар амандық болса биыл күз айларында Америкада өтетін полицейлер арасында әлем чемпионатына барып еліміздің намысын қорғайды. Жүлделі орындарды иеленген палуандар арнайы сыйлықтармен марапатталып кубоктар табысталды. Талғат Қалиұлы, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанд телеарнасы. Қарағандылық бүлдіршіндерді халықаралық цирк өнерпаздары тағы да қуантатын болды. Әлемнің түкпір-түкпірінен келген таланттылар арыстан шоқ жұлдызларынан құралған топтама, акробат, гимнаст, сайқымазақтан бөлек отқа оранған батырлар да жануарлар да бар. Әуеде қалқыған жастардың өнерін тілшілерімізде тамашалап қайтты. Добрый вечер, дорогие друзья! Добрый вечер, Караганда! Как я вновь рад всех вас видеть. И сегодня я вам представляю программу. Завершение сезона программы «Созвездие льва». И мы начинаем!
Бигзат және Жамшит Ташкенбаевтар цирк алаңына осынан 20 жыл бұрын келген. Ташкенттік жастардың нөмірінде бүгін әуеде әлінген сымның ана басынан мына жеріне көз жұмып жету сәтті болды. Цирикпен 150 жылдан бері айналысып келген отбасының бұлар алтын шорпағы көрінеді. 5 жасынан тартылған сымда жүгіріп үйренген олар үшін цирк өз үйлеріне айналған. Ерлі зайыпты Эрик пен Наталья гимнастиканың түр-түрін көрсетті. Бір жағынан қиын, күнде тренировка жасап тұру керек. Ал енді ең басында көтерілгенде қорқынышты болды әрине. Неге дегенде джигитовка мен әуені екі жанрда, сол енді біреуінен екіншісіне көшкеннен кейін кішкене қорқынышты болып, содан кейін өз-өзіңді перебариваешь. Сонымен қатар арыстанды ойнатып таяғына жүгіндірген астаналық Мұхтарда тамаша өнермен халықтың көшеметіне ие болды. 9 жылдық тәжірибесі бар ол әкесінің ізбасары. Арыстанның үстінде шабандоздай шапқан Мұхтар цирксіз өмірімді елестете алмайтынын жеткізді. Попробовав приручить зверя, я понял, какова его цена, и уже от этого отойти в дальнейшем не мог. То есть мне наоборот захотелось большего, хочется еще, не хватает адреналина. Если я уйду от этой работы, я даже не представляю себя уже вне цирка. Пони мен екі өркешті түйеде сайқы мазақтармен қатар алып күшті батырларда өз өнерлерін қарағандылықтарға паш етті. Алексей мен Рафаэль бала күнгі достар, циркке акробат болып келген олар 13 жылда заманауи көлікті сыммен тартып, темірмен итеріп үйренген. Алғашында Ресейдің Жигули маркасын итеруге күші жетпеген олар халықтың көшеметі мен қолдауымен алып күшке ие болдық дейді. Мы не могли их сдвинуть. Это действительно, это больно. Это больно. А потом просто начали тренироваться через боль. И обмороки были, потеря сознания была, горло болело. В принципе, глотать невозможно было. Арыстан орманды, жылқы қазақты, түйе қызылорданы елестеткен циркте ине шаншыр жер болмады. Айта кетейік, соның ішінде көкпекті елді мекеннің зардап шеккен халқының 50 азаматы болды. Бұл оларға соңғы 2 жұмалық қайғыдан соң сәл болса да көңіл күй сыйлаған анық. Ал құрмет ағайын, осындай халықаралық таланттар жиналған алаңның көрермені боламын десеңіздер, асығыңыздар. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жахангер, Нұржомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Дүйсенбіге келіп түскен өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше, қайырлы күн.